Selam Aslanma, kıymetli magistranlar. Bugün biz bütün sanatta başlayan teoriyalık metodologiyalık sintez tapırındağı dersimizde jalgastıramız. Bugün ikinci ders karalat meseleler birinci sintezlik mesele yani onun mazmunu. Екінші синтездік мәселенің танымдық бағыттағы ерекшеліктері. Енді біз өткен сабақта 20-ші ғасырдың екінші жартысындағы 21-ші ғасырдың бас кезіндегі әлемдегі әлеуметтік экономикалық саяси өзгерістер оның ішінде Sıronun ıdırağı Soğan baylanıştı Soğandık tanım meselesini dedi Özgerisler Onun içinde Marksist dindik ideologiyanın dağdarısı Sodan tuğundaysın Soğandık damu Soğandık ғылым Onun içinde tarih ғылымын дағдарыс, оның теориялық, методологиялық дамуындағы дағдарыс мәселелерін қарастырғанбыз. Соған байланысты жалпы қоғамда жаңа бір теориялық, методологиялық бағыттың қажеттілігі сезілді, туындады дегенбіз. Сол бағыттағы қандай іс-әрекеттер Halkımızlar bol uzaktandığını aytandız. Yine bugünkü sabahımızda biz bol bütün derste aytılan meselelerde her karakta jalgastırıp soğan baylanısı tuğundağın meselelerin tümüreğinde belgülü bir ortında jasauğa kalpıranız dep oylaymız. Jalpı Соңғы кезеңдері пайда болған теориялық және методологиялық синтез мәселесі қазіргі кезеңде бір үлкен маңызды мәселенің бірі болып табылады. Осы теориялық және методологиялық синтез қазіргі тарих ғылымын дағдарыстан алып шығатын құрал ретінде қарастырыла бастады. Soğan baylanışta tarihi sintez meselesi türlü baskosulularda, konferensiyalarda deyip, türlü edebiyatlarda kızıl halkılana başladı. Osı meselenin tümüreğinde her kıyılı fikirler payda oldu. Misalı, ғалым Репинаның айтуы бойынша Logikalık tığırıkta yetişkin tarihtin bölgeklenuvi onun takırıptın jağınan bolsın, əzikleri jağınan bolsın, jaga sintezge teri kozgal sudırat dep keltirir. Ol kazirgi tarih ğılımındagı jetekşi retinde integratifdik tendensiyanı körsetedi, yani onun kurulumdık антропологиялық көзқарастардың микро және макро тарихи процестің жүйелілік және динамикалық көрінісін және тағы басқалардың антитезін жеңуге шақыруларында көрінетінін қарастырады. Міне бір сөзбен айтқанда осы теориялық методологиялық синтездің айналасында төңірегіндегі пікірлерде әр қилы мысалға бағыттар барлығы байқалады. Осылайша тарихи синтез мәселесі тарихи танымның тұтастығы мәселесі ретінде түсіндіріле бастайды. Осы жағдайды баса көрсете отырып және тарихи синтездің қазіргі ғылымның басты міндеті ретінде жетістігін айта отырып Гуревич оны зерттеп отырған
қоғамда бірыңғай жүйелі меңгеру жолы деп көрсеткен. Яғни, ғалымдардың бір тобы осы теориялық методологиялық синтезді қазіргі кезеңде қоғамды танып білудің бірыңғай жолы бір ғана бағыт есебінде қарастырып, қарастыру мәселесін көтергендігі байқалады. Жалпы теориялық методологиялық синтез мәселесі 20-ші ғасырдың екінші жартысында тарихтың идеологиялануы мен саясаттануы нәтижесінде тарихи таным бастығы ретінде дараған кезеңнің бір бағытында байқалады. Міне осыған байланысты тарихи танымның тұтастығы мәселесі назар аударта бастайды. Бірақ оған сәл өзгеше көзқарастар пайда болады. Бұл тұжырымдама бойынша ең алдымен теориялық, идеялық қарама-қайшылықты және тарихи ойдың әртүрлі бағыттарын жеңу қайып келгенде әлемдік тарихи процестің біртұтастығын қалпына келтіру мәселелері қарастырыла бастайды. Енді бұнда қандай бағытты байқауға болады? Яғни осы қоғамды танудағы түрлі көзқарастардың әртүрлі сол өздері ұстанған бағытта кетуі емес, олардың белгілі бір дәрежеде осы қоғамды танудағы бір біртұтастықта жинақталу қажеттілігіне баса назар аударылады екен. Бұл белгіленген екі тәсілде бір біріне қайшы келмейді деп саналды, керісінше бір бірін толықтырады деп есептелді. Тарихи синтез мәселесінің әр түрлі аспектілерін көрсетеді, айтады. Осы ұстаным тарихтың жаңа парадигмасының теориялық методологиялық негізін іздестіруге мүмкіндік береді. Яғни осы теориялық методологиялық синтез төңірегіндегі мысалға әрекеттер, оның төңірегінде істелетін мысалға жұмыстар, бағыттар, ұстанымдар белгілі бір дәрежеде тарихтың жаңа бір бағытын, жаңа бір танымдық мәселесін сол арқылы оның теориялық методологиялық негізін іздестіруге мысалға итермелейді деген пікірге алып келеді. Міне осы бағытта ол қандай мәселелердің төңірегін атап өтуге болады? Біріншіден, тарихи танымның әлдебір универсалды және абсолютті теориясы мен әдістерді жасаудан бас тартты. Бұл түсінікті. Өйткені бұл жөнінде тәжірибе бар. Есінде Маркстің гендік ұстанымының бір ғана бір жақты универсалды абсолютті есебінде көрсетілуде. Біз бір ғана ілімді білеміз, ол маркстік ілім, тек қана толдырып сол ғана қоғамды нақты дұрыс бағытта түсіндіреді деген мысалға ой пікір. Екіншіден, тарихи шындықты талдауға және жинақтауға негізделген кез келген ғылыми теорияның рационалды дәлі болады, сондықтан қоғамдық ғылыми пікірлерге өз үлесі қосады деген гносеологиялық плюрализм. Иә, бұл жөнінде де мысалға тарихи шындықты талдау, жинақтау, соны түсінуге деген түрлі бағыттағы мысалға ой пікірлерді, мысалға теориялық ұстанымдардың барлығы бір жинақталған түрі. Көбінесе плюрализм мәселесімен тікелей байланысты қарастырылады. Үшіншіден, белгілі бір философиялық және тарихи теория негізінде жасалған қоғамдық дамудың кез келген тұжырымдамасының тарихи шектеулігін мойындау. Әрине, екінші жағынан мысалға қоғамдық дамудың бағытына мәселесіне байланысты жасалған я болмаса жинақталған деймісі философиялық яғни тарихи теория ол тек қана сол соңғы я сол бір ғана дұрыс жол емес, оның белгілі бір дәрежеде шектеуді бір өзінің шегі болатындығын мойындау болып табылады. Онда мысалға жоғарыда біз айтып өткендей
кезінде тек қана бір ілімді, бір ұғымды, бір мысалға ұстанымды ғана басшылыққа алып, қоғамның дамуын сол арқылы игеруге тырысушылықтан шықты деп айтуға болады. Төртіншіден, бастапқы кезде белгілі бір қателіктерін болып, оны мойындау білу, иә? Кез келген мәселеде теориялық, методологиялық мәселенің қайшылықтары болатын болса, оны кез келген уақытта, кез келген жағдайда соны жөндей білу, түзете білу мәселесі, мойындай білу мәселесі, ол теориялық ұстанымдардың, мысалы методологиялық ұстанымдарды тағып беруден бас тарту деген сияқты, я, немесе оны қабылдамаудан туындаған қалға мәселе деп айтуға болады. Міне соған байланысты тарихшылардың, қоғамтанушылардың міндеттері мұқият талдау негізінде философиялық тарихи теориялар мен көзқарастардан тарихи процестерді терең игеруге ықпал ететін нәрселерді алу болып табылады деген мысалға пікір айтылады. Енді бұдан қандай ой түюге болады? Яғни түрлі теориялар мен көзқарастардың жиынтығынан осы қоғамды танып білуге қажетті бір тұстарын теріп алу, иә, тек сол тұстарын алу мысалға, я болмаса сол қоғамды мысалға дамуын терең игеруге ықпал беретіндей мысалға жақтарын алу бағытын көрсетеді екен. Міне сондықтан да орыс тарихшыларының арасында бір бөлігін лақтырып тастайтын, бір бөлігін алмастыратын емес, бізге идеялар мен әдістердің синтезі қажет деп көрсетеді. Бұл арада бір бөлігін лақтырып тастайтын деген ол бұрынғы маркстік идеялар, иә, маркстік көзқарастар. Бір бөлігін алмастыратын деген мәселеде субъективті идеалистік көзқарастарды айтады. Міне бұндай көзқарастар ендігі кезекте қоғамды тануды, иә, қоғамды игеруге қажет емес, біздерге түрлі идеялар мен әдістердің, методологиялардың бір жиынтығы, синтезі арқылы қалыптасқан, мысалға бір ұстаным керектігі жөнінде айтып тұрғанын байқауға болады. Дегенмен тағы бір айтатын мәселе, осы теориялық және методологиялық синтезі қажеттілігін қазіргі тарих ғылымының өзекті мәселесі, міндеті ретінде жариялап қана қою болмайтындығы мысалға айтылады. Ең алдымен интегралды тәсілді қажет ететін және тарихи зерттеу практикасы үшін маңызды бірқатар теориялық және әдістемелік, әдістемалық немесе методологиялық мәселелерді жан жақты қарастыру қажеттігі көтеріледі. Мысалға иә, бұл айтылады. Бұл мені бұдан қандай қорытындысы болу керек? Яғни қажетті теориялар қоғамдық тануды, иә, немесе танымдық мәселені шеше алатын және методологиялық мәселелерді жан жақты қарастыру, жан жақты талдау, сол арқылы оның ұтымды жақтарын қоғамдық дамуға дейін ба, қоғамды танып білуге пайдалану мәселесін төңірегінде айтылады екен. Міне соған байланысты осы проблемалардың айналасындағы қарастырылатын мәселелерді көптігі, олардың түрлі бағыттағы сипаттамалары назар аударады екен. Оларға жататындардың толық емес тізімі көрсетіледі. Ол тізімде қандай мәселелер көрсетіледі? Бірінші, әлеуметтік тарихи дамудың негізгі ерекшеліктері мен оның қозғалушы күштері, тарихтағы баламалық мәселесі, бір өте керек мәселе, иә, бір жақты бірыңғай бір теориялық методологиялық негізі емес, оның міндетті түрде баламасы болуға жеткілігі. Оның өзінде мысалға плюралистік мәселені төңірегінде синтездік мәселені мысалға толықтырып тұратындығын айтуға болады.
жеке әлеуметтік және жалпы адамзаттық арақатынасы бұлар да қажетті иә жеке тұлғаның әлеуметтік мәселелерді жалпы адамзаттық мәселе ол жалпы таптық мысалға мәселелеріміз бүкіл қордаланған мәселелерді жалпы адамзаттық деңгейде көзқараста қарастыру мәселесі көтерілуі негізгі және жалпы мәселелердің өзара қарым қатынасы мультимедиалдық көзқараспен көзқарас және оның формациямен ара қатынасы қазіргі кездегі білесіздер иә теориялық методологиялық мәселедегі өзгерістер бұрынғы формациялық марксистік тұжырым я идеология біздерге тағып берген формациялық мәселе емес енді қазіргі кезеңде иә өркениеттілік мәселенің көтерілуі көптеген өзгерістерді мысалға зерттеудегі я қоғамдық танудағы бағытта осы өркениеттілікті пайдалану мәселесі айтуға болады. Міне осыған байланысты туындайтын үлкен бір мәселе бұл тарихты талдаудың басты қағидасы ретінде методологиялық плюрализмді көтеру бағыты көрсетіледі екен. Міне осы мәселеде қандай түйін түюге болады? Яғни дәстүрлі формулада кілең айтылып келетін немесе сөздің я ұстанымның орнына плюралистік жәнемен алмасуы және мынандай көзқарас және мынандай ұстаным иә міне осындай мәселемен алмастырылуы міне осы қазіргі тарихи танымның табиғатын қазіргі заманғы бағытта түсінуге жауап береді деп айтылады. Міне сондықтан да тарихи шындықты зерттеу тәсіліндегі кез келген біржақтылық жағдай жоғалады деген пікір айтады. Міне осыған байланысты теориялық методологиялық синтез методологиялық плюрализм мәселесі қоғамды тарудағы кез келген әртүрлі ұстанымдарды бір жиынтығының есебінен шығарып сол арқылы қазіргі заман талабына сай оларды пайдалану оларды арқылы қоғамды тану деген қағиданың көтерілуі жүзеге асырылуы керек деп көрсетіледі. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Тыңдағандарыңызға рахмет.